Оны мәжбүрлеп әкеліп, сен оқысаң да оқисың, оқымасаң да осыны оқисың, мен осыны таңдадым деген болмайды. Бұл қай сала болса да айтарым сол. Баланы әке шеше одан артық танитын адам жоқ негізінде. Ең ұлы психолог әке шеше ғой негізі. Баласын біледі, шама шарқының қайқа дейін шабатынын, қай саланың маманы екендігін. Сол салаға қарай баланы ыңғайласа, бала тез жетістікке жетеді негізінде. Болмайтын нәрсеге әкеліп, мына сен осыны жатта, Құранды басынан аяғын жаттауың керек сен деген сияқты құлай қаймен жаттаған адам, зорлап жаттаған адам. Мен көрдім ондайды. Біз медресеге 50 бала болып түскенбіз. Мен әрдайым айтам, 19-ақ бала болып бітірдік. Солардың ішінде көбісін білем мен. Амал жоқ, әке шешесі оқысаң да оқысын. Олар оққан жоқ. Олар бірінші мәбдәлде де бітірмей шығып кетті. Мысалы, араб тілінің ең алғашқы баспалдақ кітабы, сонда бітірмей шығып кетті да. Сонда түсінгенім, дедім, баланы мәжбүрлеп оқыту, қай салаға да оқыту дұрыс емес екен дедім. Бала өзі ынталы болған саласын. Өзің еркіне беріп. Бірінші көру керек баланы. Мына салада көру керек. Мектеп оқып жүрген кезде қай салаға ыңғайлы да? Ыңғайлы. Сол саланы білет, әке таниды, ана таниды, міне сол салаға беру керек баланы. Ал енді жаңағы мәселеде балаға адал арамды үйрету мәселесіне ол әке шешенің міндеті. Ол бөлек мәселе. Алғашқы ілім деп аталады бізде, илмул хал деп аталады. Ол жаңағы намазы, дәреті, Құранды бетіне қарап оқу деген сияқты ғибадат мәселесінде әке шеше ол міндетті балаға үйрету.